вакцина вообще салмаған дұрыс қой дейді. Енді вакцинаға жайлы мен өзім бірінші салдырдым. По-моему, адаспасам, Қазақстанда ең біріншілердің қатарында мен салдырған жан вакцина. Ол жайлы ойымды айттым интернетте. Сол жайлы қаншадан таяқ жедік. Қаншадан отписайтса де етіп кетті. Парақшамыздан шығып та кетті қаншадан. Қанша адам, не дейді, сіз реклама жасапатсыз деп жүрегімізге келетін, көңілімізге тетін ауыр әңгімелерді айтты. Бірақ мен бұл мәселен вакцинаны өзім салдырып, ол салдырғанымды ел жұртқа айтқаннан бір ғана мақсатым болды, бір ғана мақсат. Ол не? Ол нәрсе, біз қанша қаласақ та қаламасақ та, біз енді маска кимейді екенбіз, мойындау керек. Сен маска киіп жүресің, туған туысқандарың маска кимейді. А сен туған туысқандарыңда төсекке жатқан кезінде маскамен ұйықтай алмайсың ғой. Ана Түркияда оқитын бір күйеу балам бар. Жалғыз күйеу балам бар, өзі бір үштік. Менің ана Мұхаммед Амин Айғожа деген неде подпискаларым қатарында тұр. Қарасаңыздар болады. Сол жалғыз күйеу балам. Ана көліктің ішінде келе жатқан кезінде маска тақпай отыр екен да. А Түркияда көліктің ішіндегі адамда маска тағу керек. Көліктің ішіндегі адамда маска тағу керек. Сөйтіп тоқтатты да, бұған жағы 1000 лира штраф салып тастапты. 1000 лира штраф салып тастапты. Сонымен жанындағы жігіт, жанында машина айдап бара жатқан жігіт кешке қарай звондайды дейді. Әй, Мұқаш, қалайсың, жағдайың жақсы ма? Ұйықтап қалған кезде де маска тағатын болып қалдың ба енді? Деп айтады дейді. Сол сияқты біз егер қорғанатын болсақ, жаңағы маскаға қорғанып жүру керек болса, өкінішке орай ұйықтап қалған кезде де маска тағу керек. Өйткені маска тақпайтын адам өте көп. Айналамыздың бәрі қазір маска тағып жатқан, тақпай жатқан адам өте көп. Өте көп. Енді маска тақпай жатқаннан кейін енді не болады? Маска тақпай жатқаннан кейін сақтануымыз керек қой, сақтануымыз керек. Тем более, мәселен, біз көрсіздер коронавирустан қалай құрбан бердік, біздің әулет қалай құрбан берді. Одан бөлек, мәселен, жақында жаздым, мәселен, менің туған інім, бауыр етім, бауырым, екі өкпесі 80% екі өкпенің пневмониясымен неге түсті, больницаға түсті. Субханалла, жүрегіміз әбден шайлығып қалған, қорқып, жылап, күнімен, түнімен, ұйқымыз ұйқымен кетті. Маған әкім Ораз хабарласады, жаңағы 2-3 күн осылай несіз болып қалсам, әрекетсіз болып қалсам, уағызына сиқатқа түспесем, жаңағы эфир аптасына болмаса, маған звондайды. Әреке, не болды? Тыншып қалдыңыз ғой деп. Тыныш болып кеттім, жоқ болып кеттім. Неге? Оған да айтуға, мен оған эфирге шығуға, уағызына сиқат, сабақ жазуға неміз болмай қалды. Жатсам, тұрсам соған дұға жасаймыз. Жатсақ, тұрсақ, Алла субханалла ешкімді бауыр етмесін намасын. Алла субханалла ешкімді туысқан емесін намасын. Қиын болды. Ойлаймын да субханалла, бізде қазір қандай тәсіл бар басқа? Осы инфекциядан құтылудың қандай тәсілі бар? Осы вирустан, осы індеттен құтылудың қандай тәсілі бар? Маска тағу пайда бермей жатса, қолымызды жумай жатсақ, арақашықтық сақтамай жатсақ, не нәрсемен шығамыз? Немесе жаңағынау коронавирус жұқтырғандарда кішкене антитела жиналып, антитела алтай ма, жетеден кейін өзі азая бастайды, соны тағы да жұқтырып, тағы да не қылдырып, кім өлсе өлді, сонымен соңында тірі қалғандармен тірі қаламыз дейміз ба? Немесе оның шығатын жолын қараймыз ба? Тарихтан қарауға қарадық, тарихты оқып көрдік, тарихта қаншадан қанша, мысалы малария бола ма, тырысқақ ауруы бола ма, мысқақ ауруы ма, чумо дейміз ба? Вакцина арқылы құтылғанын көрдік. Сөйтіп, мәселен, қанша ғалымдар осы нәрсені зерттеп, осы вакцина дұрыс деп, сол жолда қанша еңбек сіңіріп істеп жатқандықтан не қылдық? Мәселен, Қазақстанның алып жатқан Спутник вакцинасы, адамдар ойлайды, аз уақытта шықты. Ол қалай аз уақытта? Одан алдын, мен оқуым бойынша, менде одан алдын Эбола деген не болған? Эбола деген ауру жаңағы Африкадан шықты ғой. Соның үстінде жаңа жұмыс істеп бара жатқанда формулалары Эбола ауруының несіне формуласына ұқсас болғандықтан орыстың ғалымдары сол Эбола ауруына ұқсас вакцинаны жаңа коронавируске ойлап шығарды. Сөйтті де ұсынып жатыр. Енді субханалла, бір қайтсек те бір мынау індеттен аман есен шықсақ екен дейміз де. Кейбір кісілер парақшаларында жазып жатыр субханалла біздерді. Сен жарияламасаң, саған ешкім жариялады демесе
неге жариялап жатсын, анау қылып жатсын, саған біреу шпиондық қылып жатсын, анау қылып жатсын, дұшпандық қылып жатсын деген сияқты. Мақсатымыз ондай нәрсе емес. Мақсатымыз әйтеуір ауырмаса екен. Мақсатымыз ешқайсымыз ауырмаса екен, аман есен шықсақ екен деп басқа ешқандай мақсатымыз жоқ. Басқа ешқандай ойымыз жоқ. Субханалла. Мен мәселен қанша ғалымдардың сөзінің, қанша тәжірибелерден шыққан нәрсені өзіме салдырдым. Ең бірінші өзіме салдырдым. Қазір біздің мәселен ауылға келген жоқ. Ауылға келгенде бүкіл туған тосқандарыма салдырдым. Бүкіл туған тосқандарыма салдырдым. Иншалла. Субханалла, біздің ауылға әлі жеткен жоқ вакцина негізі. Егер келсе, бүкіл туған тосқандарымызға салдырамыз. Егер мәселен ол нәрсе салынады. Не үшін? Бір нәрседен сақтану үшін. Сол нәрсені не қылдыру үшін. Біз енді осы нәрсені кішкене қорғанайық, баса алайық деп атсақ, біз Құдайдың алдында жауап беруіміз керек деп айтады. Сен ертең біреу зиян болса, сен басқа болса, сен Құдайдың алдында қайтып жауап бересің деп ауыр әңгімелер айтып жатыр. Құдайдан қорқу деген нәрсе, біреу Құдайдан қорықпайсың ба десе, жүрегіміз дір етіп кетеді. Субханалла, біз дұрыс емес істеп жатырмыз ба деп. Бірақ сол нәрселерді көтеріп, халықтың арасында жағы вакцинадан бездіріп жүрген адамдарды, бізге қарсы ауыр әңгіме айтып жатқан адамдарды бір кішкене ойланып көру керек қой. Не нәрсе? Мен вакцинаның дұрыс емес салдырма деп мәселен халыққа айттым. Сөйтіп бір адам сол менің сөзіме еріп сол вакцинаны салдырмаса. Сөйтіп оған өзі әсер етпейді. Үйінде қарт әке шешесі, созылмалы ауруы бар туған туысқаны өмірден өтіп кетсе, солардың қаны менің мойнымда кетпей ме деп ойланып көруге болмай ма? Білмеймін. Қазір бізде мәселен басқа қолымызда вариант жоқ болып тұр Субханалла. Басқа вариант жоқ болып тұр. Құтылатын, мына індетті осылай шығаратын вариант жоқ болып тұр. Біреулер айтып жатыр, Алладан еліміз аман болсын, ешкім ауырмасын, ешкім жыламасын. Біз үшін дұға жасауды ұмытпаңыздар. Алла Тағала ақиқатты ақиқат ретінде көріп соған беруді, жалғанды жалған ретінде көріп содан жеріңді нәсіп етсін. Алла амандықтарыңызды берсін. Садақа қауіп-қатерден қорған, бәледен пана. Құрметті мұсылман бауырлар, енді сіздер Каспий кезет қосымшасы арқылы Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қорына садақа, зекет садақасы және садақаның өзге де түрлерін онлайн бере аласыздар. Аталған қосымшаны жүктеп, тіркелген соң төлемдер оның ішінде барлық төлемдер бағанына өтесіз. Одан соң қайырымдылық тетігін басып, Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қоры бағанын таңдайсыз. Әрі қарай төлем мақсатын жазып, өзіңіз қалаған соманы енгізесіз. Алла беріп жатқан жария, жасырын садақаларыңызды қабыл етіп, отбасыларыңызға береке берсін.